Ел үкіметі жаңа әлеуметтік экономикалық даму болжамын бекітті. Бұл туралы ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев мәлім етті. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылы өткізілген жиын барысында 3 жылдық бюджет қарастырылып, 1 доллардың құны 300 теңге болып белгіленді. Енді жаңа жоба бойынша бюджеті 360 теңге бағамен есептеу тиімделіп танылды. Сондай халықаралық қаржы орталықтарының болжамдарына сүйене отырып, мұнайдың орташа жылдық бағасы да өзгертілді. Мұнайдың барелі 40-тан 30 долларға төмендеді. Ал инфляция деңгейі 6-8% аралығында қалады. Бұл жайттардың барлығы отандық өндірістің дамуына кері әсерін тигізбей қоймайды, деді министр. Будет соответствующее, конечно, у нас падение. Таукин өндіру саласындағы көрсеткіштер шамамен 5%-ға төмендейді. Өңді өнеркәсібінің де дамуы 1,14%-ға кенжелейді. Ал ауыл шаруашылығы болса, керісінше 3,15%-ға жоғарлайды деген болжам бар. Тиісінше 2016 жылға бекітілген республикалық бюджетте өзгерістер болады.